Ассалому алейкум, құрмет көрмен. Эфирде эксклюзивті сұхбат бағдарламасы және оның жүргізушісі Ерболат Мұхамеджан. Біздің елде жақындаған Астана қаласында өте бір мықты бизнес омбудсмендердің бірінші форумы өтті. Ол Қазақстан мен Ресейдің арасында. Енді бүгін осы тақырыпты кеңінен талқылау үшін жалпы бизнестің құқық қалай қорғалып жатыр деген тақырыпта әңгімені өрбіту үшін Қазақстан кәсіпкерлерінің құқықтарын қорғау жөніндегі уәкіл Балымбетов Болат Әбілқасымұлын шақырып отырмыз. Былай қарапайым сөзбен айтқан кезде, қысқартып айтқан кезде бизнес омбудсмен. Дұрыс па? Қош келдіңіз, Болат мырза. Жақында Астана қаласында Қазақстан мен Ресей бизнес омбудсмендерінің бірінші форумы өтті. Бұл ТМД аймағында екі ел бизнес омбудсмендерінің бірлесіп өткізіп отырған алғашқы форум деп естідік. Форум шынын айту керек, нәтижелі өткен сияқты. Өйткені мына Титов мырзаның жалпы Facebook әлеуметтік желісінде жазылып жатқан пікірлер, посттарға қарасақ, өте бір жақсы көзқарасты қалыптастырған сияқты. Менің сұрағым келіп отырғаны, форумның Қазақстанда өткізілуінің мәні неде? Ең бірінші, Титов бірінші рет келгенде, май айында, мамыр айында, сонда біздің кәсіпкерлік съезге келген құрмет қонақ болып. Сол кезде талай нәрсені көріп, соның біздің қандай заңдан қабылдаған кәсіпкерлік құқық қорғау бойынша. Содан кейін мен естіп қарап шықты, таңғалды өзі. Содан кейін маған айтты да, осы Астанада форум өткізейікші. Бізде Ресейде 85 аймақ болса, әр аймақта өздерінің бизнес омбудсмендеріміз бар. Солар бизнес омбудсмендерін келіп, өзі тыңдасыншы. Қазақтар қалай жасап жатқан жұмыстары, қандай үлгі алсын деп отыр. Сол ғой, иә, соны қандай заңдар қабылдап жатыр, қалай жұмыс жасап жатыр, соның қандай бірлесіп үкіметпен, генпрокуратура, мына коррупцияның агенциясымен бәрі қалай жұмыс жасап жатқаны, ол шын айтқанда оған жаман таңғалды. Біздің президенттің жаңа послание бойынша қанша осы уақыт беріп жатқанына кәсіпкерлер құқығын қорғау үшін қанша жұмыс жасап жатқанымызды соны таңғалып, сол осы форумды Астанада өткізейік деп өзі Титов өзі соны ұсыныс берген. Түсінікті. Енді мысалға Ресей Федерациясының енді бизнес омбудсмен институтымен бірлесіп жасалған әрекеттестік аясында ауқымды жұмыс жүргізіп жатқанын естіп көріп жатырмыз. Енді соңғы уақытта әсіресе. Бірақ мысалға Ресейде құрылған осы бизнес омбудсмен бойынша 5 жыл болды, қателеспесем, Қазақстанда өте уақыты тіпті одан аздау мысалы. Енді тәжірибе жағынан аздау деп отыр. Бірақ бірлескен жұмыс нәтижесін өз аузыңыздан естігім келіп отыр. Мен Ресейде 5 жылдан асты бизнес омбудсмен президенттің қаулысы бойынша жұмыс жасап жатқанына бізде 1,5 жыл болды. Бүгін бірақ бізде Қазақстанда бұндай СНГ-де жоқ, Ресейде жоқ, атамекен деген ұлттық палатамыз бар. Атамекен деген ол ең бірінші түгел Қазақстанның кәсіпкерлігін бас қосқан бәрі. Біз мысалы Ресейде ондай жоқ. Ресейде әрқайсының бір сауда палатасы бар. Әртүрлі қауымдастықтар көп. Сонда кейін оларда бізде мысалы бірлік бір жұмыс жасап жатқан ол жақта бір ондай орган жоқ. Бізде қандай бағдарлама болса, қай үкіметтің қаулысы болсын, кәсіпкерлікке қатысты, кәсіпкерлер осы атамекен бәрі жерде қатысып отыр. Дұрыс. Сонда біздің осы кәсіпкерлердің атамекен бір экономиканы отырсындап бәрі жерде жұмыс жасап жатыр. Осы кәсіпкерлік қорғау құқығының жағдайы оны бизнес омбудсмен жасап жатыр. Бір направлениесі болса біз алып отырмыз. Оның Ресейде ондай жоқ. Ресейде бизнес омбудсмен әр облыста, өздерінің 85 облысында өздерінің бизнес омбудсмендеріміз бар. Біздің Қазақстанда қазір 6000-ға аса бірлескен қазақ пен ресейдің компанияларымыз бар жұмыс жасап жатқан. Ресейде одан да көп шығар жұмыс жасап жатқан біздің қазақ компанияларымыз бар. Талай Қазақстан енді біздің үлкен көршіміз болғасын, Ресей көп кәсіпкерлер сол жақта жұмыс жасап жатыр. Содан кейін оларға өздерінің жаңағы жасап жатқан тауарларымыз көбісі сатып жатқан Ресей мен Қытай. Енді Ресейде жасап жатқан содан кейін талай бізге арыздар түсіп жатқанда Ресейдің осындай біздің кәсіпкерлер қиыншылық көріп жатыр. Мына таможня болсын,
өздерінің жаңа Ресейдің кәсіпкерлері сонда қиыншылық көре ме әлде? Біздің қазақтың жерінде. Яғни бізде Ресей аумағында біздің Қазақстан кәсіпкерлері қиындықтарға тап болатын естейміз, е, былай айтқан кезде. Олардың проблема болып отырған біз шешіп отырмыз Қазақстанда болсын. Нақты қандай қиындықтарға тап болады мысалы? Ресейде мысалы, таможенер біздің Қазақстанның заттарын тоқтатып, енді олар мына жеміс-жидектің жаңа, олар ішкі ұстау керек, ұстап атқанда ішкінің аса ұстаса бәрі шығып кетеді. Бұзылып кетеді, дұрыс айтасыз. Оның содан кейін жаңа бизнес облысменге звондап, осындай жағдай, осындай бір таможенный пункт бойынша, кеден бойынша осындай ұсталып отыр деп хат жазғанда, содан кейін қазіргінде бұл мәселе қазір шешілді. Көп нәрсені. Содан кейін көп өздерінің жаңағы кәсіпкерлердің ішіндегі жасап жатқан жұмыстар. Мысалы, Татарстанның Ставрополь, Алтай, Ульяновск, Москва, Питердің жаңағы талай жұмыс жасап жатқанбыз. Көп нәрсе Ресейдің бизнес облысымен біздің Қазақстанның кәсіпкерлік проблемасы шешілді. Бірақ бұның жаңағы форум бойынша біз келісімге келістік. Мен ойыңызды бөлінші, қазір келісімді айтпас бұрын. Мысалға шешім шығуға нақты қалай ықпалдасасыздар? Тікелей сіз хабарласасыз ба сол жаққа, әлде қалай ол ситуация жүзеге асады? Мысалы, жаңа өзіңіз айттыңыз, бір кәсіпкер хабарласады дедіңіз, е, бизнес омбудсманға. Ары қарай процесс қалай жүреді? Бірінші, мысалы, бұл әр аймақта болса, ол аймақтың проблема, аймақтың жаңа күші жетсе, ол аймақтар өздері шешеді. Бірақ кеден ол федералға қарайды. Олар мысалы аймақтың басшыларға бағынбайды. Дұрыс айтасыз. Содан кейін олар өздері бизнес осы аймақтың бизнес омбудсмендері өздері айтады да біздің кәсіпкерлерге. Сіздер осы өздерің бизнес омбудсмен Москваға шықсын, содан кейін олар сол мәселені шешеді деп. Содан кейін біз өзіміздің жаңа Москваның Титовқа шығып, осындай проблема болып жатқаннан кейін ол араласып сол мәселені шешеді. Енді қараңызшы, Болат мырза, сіз өте жақсы айтып кеттіңіз да, бірақ біз детальды тұрғыда ғана күресіп жатқан жоқпыз ба? Яғни ситуация болды, жағдай болды, сол жағдайды орын алған жағдай шешу үшін ғана. Ал мысалға сол мәселені екінші рет қайталанбайтындай шешуге болады ма? Екінші рет, шын айтқанда, осы бір проблем болғаннан кейін екінші рет ол проблем шықпайды. Неге дейсіз ғой? Неге? Олар көріп отыр. Қазақтың бизнес омбудсмен бар, Ресейдің бизнес омбудсмен бар, екеуі тікелей президентке қарайтын, содан кейін олар бұны көріп, мына Қазақстанның кәсіпкерлердің қорғайтын азаматтар бар, қорғайтын жаңа Ресейдің жаңа бизнес омбудсмен қорғайтын бар деп, екінші мысалы көп нәрсе екінші рет бұл проблем шықпайтын болды. Негізгі форумның мәселесі бұл біздің екі елдегі кәсіпкерлер құқығын қорғау. Енді бұл мәселе біз келісімге қол қойдық. Бұл неге дейсіз ғой? Ең бірінші, әр облыста, Ресейдің әр аймағында енді келісім бойынша жұмыс жасайтын. Бұл кәдімгі заң бойынша жасайтын. Мысалға, жаңа бір мәселелерді айтып кеттіңіз. Сол кезде мен есіме түсіп отыр. Бірнеше жыл болды, президент мысалға бизнесмендерге өте қатты акцент қойып отыр, әсіресе капиталистерге мысалы. Ол тіпті өзінің сайтында арнайы бизнесті қорғау айдарын ашқаны, одан кейін тіпті сіздің жеке уәкілі, былай айтқан кезде президенттің атынан шығасыз әрқашанда, мысалы. Енді менде сұрақ туады, мысалы, мен қарап отырам, сіз әрқашанда аймақтарды көп аралап жүрсіз соңғы уақытта, әсіресе тіпті ауылдарды, аудандарды болсын мысалы. Енді қараңызшы, жергілікті жердегі мысалы, республикалық бар, сосын кейін аймақтық проблемалар бар бізде, дұрыс па? Яғни жергілікті жерде қандай күрделенген мәселелер бар? Және эфирдің басында да өзіңіз айтып кеттіңіз. Жүйелі тұрғыда ол жерде проблема бар дедіңіз. Мен шын айтқанда бізге арыздар түскеннен кейін екі түрлі бөлінді. Оның бірінші түрі бұл болса жаңа системный дейді, көбісі жүйелі. Бұл ең бірінші заң мәселе, үкіметтің қаулысы мәселе, үкіметтің бағдарлама болсын. Әр не болса да әйтеуір осы кәсіпкерлердің жағдайын жасау керек, оның ешқандай зиян тимесін деп, сондай сол бір мәселе. Екінші түрі бұл аймақтың. Дұрыс айтыңыз, мен бүгін Қазақстанның бәрін аралап шыққанмын, содан кейін кәсіпкерлермен кездескенде олардың проблемасын шешу үшін ең бірінші олармен кездесу керек. Ең бірінші оларды тыңдау керек. Содан кейін
Көп мәселе арыздар түсіп жатқан арыздар. Бұл жер мәселе, құрылыс мәселе. Мысалы, бір ғана балабақшаны айтып кеттіңіз, бұл ГЧП дейді, балабақша ма, бақшасы мысалы. Қазір үкіметтің енді қазір өте дұрыс көп нәрсені жасап жатқан бірлесіп, жаңа кәсіпкерлер бірлесіп үкімет жасап жатқан жұмыстары. Мысалы, балабақша болсын. Түгел бәр жерде балабақшасын үкіметтің қаражаты бойынша жетпейді салуға. Сонда көп кәсіпкерлер салып жатыр. Кәсіпкер салғаннан кейін сонда әр балаға үкімет өзінің субсидия береді, қаражатын береді. Әр жерде 19 мың, 20 мың бір балаға. Сонда бұл шын айтқанда өте керемет нәрсе. Кәсіпкерлер өздері детсадты салып, балабақшаны салып, өздері балдарының тәрбиесін алып, содан кейін жұмыс жасап жатқанда ешқандай арыздар түспесе ата-аналарынан. Мына санитарның бәрі дұрыс болса, онда үкімет қаражат беру керек оған. Енді бұны көбісі қазір ауылдардың кездескенде енді айтып отыр да, мысалы біз барамыз да, бұны кім жасау, кім рұқсат береді сізге ақша алу үшін? Бір отырған бір клерк. Чиновник. Чиновник. Сол аудан сіз оған ұнасаңыз береді, ұнамасаңыз бермейді дейді. Бұны қазір мен айтып жатқан. Сонда оны не сіз оны алу керек оны? Оны айтып жатқан өздері кәсіпкерлер айтып отыр. Енді ондай болмау үшін мен кәсіпкерлер айтып отырмын, сендер осы бағдарлама бойынша жасап жатсыңдар ғой жұмысты. Сол бағдарлама бойынша бірдеме жазып қойыңдар. Бір клерк бір аптаның ішінде қарап шығу керек, соның жауап беру керек. Дұрыс. Берді ма, бермеді ма, не үшін бермеді? Нан дұрсау керек, онда бір аптаның кейін тағы да жасау керек, сонда бір аптаның тағы беру керек қаражат. Бірақ созбау керек. Дұрыс. Арғайсы қандай чиновник отырсын, ұнай ма, ол маған ұнамай ма, бұл қаражат, бұның қаражат емес. Бұл үкіметтің қаражаты. Иә, бұл қаражат, бұл қаражат қайдан келе жатқан қаражат? Бұл салықтан келетін қаражат. Салықты кім төлейді? Кәсіпкер төлейді. Иә. Бұл чиновник оның қалтасынан шығарып жатқан ақша емес. Иә. Бұны артына жүгіру керек. Мына кәсіпкерлер біздің елбасының жаңа бағдарлама бойынша жасап жатқан жұмыстарымыз жаңа оның артына жүгіру керек. Детсад салам дей ма? Өзің завод салам дей ма, бірдеме салам десе, оның артына жүгіру керек, көмектесу керек. Түсінікті, өте керемет айтып отырсыз. Мысалы, елбасының мына бір сөзі есімде, әрбір облыс әкімдері, аймақ басшылары өзін сол жердің бір орысша айтқан кезде король сезінеді дейді да, мысалы. Енді жаңа өзіңіз дұрыс айтып кеттіңіз. Мысалы, бізде әкімдер ауысса, яғни басшылар ауысса, облыс болсын, одан кейін ол басшылар негізі сол жердегі кәсіпкерлерге ыңғайланып жұмыс жасау керек қой, дұрыс па? А бізде керісінше әр келген басшыға кәсіпкерлер ыңғайлана бастайды да. Енді құрылғанына аз ғана уақыт болды бизнес омбудсмен. Шын айту керек, жаңа сөзіңізден байқап отырмын, күрделі мәселелер шешіп жатыр. Қаншалықты кәсіпкерлер өз өзін қауіпсіз сезінеді қазіргі таңда? Қаншалықты? Себебі жаңа бір проблеманы айтып отырсыз. Мысалы, олар тіпті жазуға қорқады деп отырсыз, өйткені менталитет бар дедіңіз. Осы менталитетті қалай бұзамыз біз? Енді бұл әр облыста емес, бізде құдайға шүкір талай өте көп, өте көп біздің мына жаңа айтып жатқан бәрі чиновник ондай емес, бізде көбісі 90%-ы. Но бірақ проблема бар. Аса, иә, өте ақылды керемет чиновниктеріміз бар, оның жасап жатқан жұмыстары әйтпесе болмайды ғой, қазір өзіміз көріп отырмыз ғой, бірақ ондай проблемалар бар. Оны қалай шешуге болады? Оны дұрыстап бағдарлама жазу керек. Оның бәрі түсінікті болу керек. Қазір шын айтқанда, қазір кәсіпкерлер баяғыдай емес. Онша қорқпайды. Қорқатын ештеңе жоқ. Қазір олар көріп отыр ғой, артынан кім тұрып жатқан? Ең бірінші елбасы. Қанша бұл жаңа өткенде айтты ғой, өзіміздің массовый болу керек деп жаңа кәсіпкерлер. Оның содан кейін атамекен жаппай кәсіпкер болу керек деп. Содан кейін атамекен тұр, бизнесмен тұр. Енді қайқа барам десең, яғни жол аш. Бір иә, қазір кім болсын, жаңа айтып отырмын ғой, әкімдер болсын, чиновник кездескенде ешкім қарсы шықпайды. Дұрыс, кәсіпкерлерді қолдау керек. Дұрыс, кәсіпкерлер жаңа шағын орта бизнесті дамыту керек деп. Бір чиновник айтпайды ғой, жоқ керек емес ол. Бәрі түсінеді оны жасау керек. Бірақ кейбіреулер бар, мысалы қаражаттарды таратқанда өз қалтасынан беріп жатқан сияқты. Беріп жатқан сияқты. Саған беремін, саған бермеймін. Ол да дұрыс емес. Оны бірақ қазір кәсіпкерлерде қазір түсініп отыр. Бұл жер уже қарсы шығып жатқанда, өздерінің жаңа жиналыс жасап жатқанда,
Содан кейін әр облысымызда әр өзінің кеңесі бар. Сол кеңес бойынша енді олар қазір өзіңіз көрсіз ғой, қазір мысалы баяғыдай емес. Сөздің соңында мына бір мәселені сұрағым келіп отыр. Енді бизнес омбудсменнің алдағы жоспарларын айта кетсеңіз, ендігі қадамдар қалай болады мысалға? Қазір жасап жатқан жұмыстарымыз біз жүйе бойынша проблеманың бәрін қазір жинап отырмыз. Түгел қарап отырмыз. Мысалы, қазір 30 мыңдай өзіміздің әр санитарны болсын, пожарны болсын, өзінің требованиесі бар да, сондай. Олардың бәрін қысқарту керек. Талаптарды қысқарту керек, өте жақсы. Қысқарту керек. Тексерулерді былай. Тексеру, содан кейін көп. Сосын рұқсат алу деген проблемалар бар. Рұқсат беру, рұқсат алу, ол да біраз сыбайлас жемқорлыққа апаратын нәрсе. Ол да бар, бірақ мен ойым бойынша қазір бәрін қарап отырмыз, түгел әр облысын болсын, кәсіпкерлер ең бірінші өздері ұсыныс беру керек. Олар жұмыс істейді ғой, біз осы жерде отырып, жоғарыда отырып, олардың жағдайды жасай алмаймыз. Дұрыс, өте дұрыс. Олар өздері, мысалы, ауыл шаруашылығымен айналысатын фермер болсын, шағын орта бизнесінің азаматтары болсын, өндіріс саласы болсын, олар өздері ұсыныс беру керек. Қалай дұрыстау болады? Мына коррупция болмасын. На берем деген әңгіме болмасын. Дұрыс. Оны үшін өздер кәсіпкерлер өздер ұсыныс беру керек. Әр бағдарма болсын, өзінің жаңа заң бойынша болсын, өздер жұмысшысы өздер жаңа ұсыныстар беру керек. Түсінікті, көп рахмет сұхбатыңызға. Алдағы уақытта сіздерге сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, өздеріңіз байқағандай біздің бүгінгі талқылаған тақырыбымыз бұл кәсіпкерлердің құқығын қорғау. Және жақында ғана өткен Қазақстан мен Ресей бизнес омбудсмендерінің бірінші форумына байланысты болды. Енді сіздерге, кәсіпкерлерге әсіресе айтатын бір пікіріміз, ол сіздердің құқықтарыңыз әрқашанда қорғалады. Егер де құқықтарыңыз тапталып жатқан жағдай болса, бизнес омбудсменге хабарласыңыздар. Атамекен бизнес-ченелмен бірге болыңыздар.